Assalamu alaikum dostlar. Barşanıza hayırlı gün. Осы сәтте Үндістан астанасы Нью-Делиде өтіп жатқан әйелдер арасындағы әлем чемпионатында Қазақстан ұлттық құрама командасының қыздары сәтті өнер көрсетуде. Бүгін жартылай финалдық кездесулерде 6 қызымыз ақтық бәсекеге берілер жолдаманы сарапқа салатын болады. Бүгін шаршылыңға алғашқы болып 48 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін 2021 жылғы өткен әлем чемпионатының күміс жүлдегері, екі дүркін Азия чемпионы Алуа Балқыбекова жартылай финалдық кездесуде жергілікті үндістандық Ниту Ниту есімді боксшымен шаршылың төрін бөлісетін болады. Одан кейін 57 келі салмақ дәрежесінде Ақмола облысының түлегі Ибрагимова Карина тайпейлік Лин Ютинге қарсы ақтық бәсекеге берілер жолдаманы сарапқа салатын болады. Каринадан кейін шаршылыңға қазақстандықтардың артынан 66 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Надежда Қытайлық Янг Люге қарсы жұдырықтасатын болады. Ал 75 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін әлем чемпионы Хальзо Валентина австралиялық Паркер Кайтлинаниге қарсы жекпе-жекке шығады. Одан кейін 81 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Фариза Шолтай қытайлық Ванг Линаға қарсы финалдық жолдамаға таласады. Ал аса ауыр салмақ дәрежесінде өнер көрсететін тәжірибелі боксшыларымыздың бірі Азия және әлем чемпионы Ләззат Күнгейбаева әзербайжандық Айнур Мырзаеваға қарсы жекпе-жекке шығады. Мінекей достар, қыздарымызға сәттілік тілеп қояйық. Қазақ бокс жасасын, баршаңызға сәттілік.